Ularды санау деген кітап айдалада Израиль халқының санын есептеу мағынасы. Олардың санын есептеген себебі соғысқа қатысатын адамдар, яғни қанақан жеріне кіріп, соғыса алатындардың санын білу үшін болатын. Израиль халқы Құдайдың сөзіне сай адамдардың санын есептеп, сол жерге кіретін уақыт келді. 2 жыл бойғы айдала өмірі енді тез арада бітеді деп ойлаған. Шындығында Израиль халқының көз алдына Құдай уәде еткен жердегі жаңа өмірлері тұрғандай боп елестеді. Соғыс суға шықпастан бұрын Құдай Мұса арқылы 12 рудың әр қайсынан бір басшыдан тағайындап, оларды Қанахан жерін барлап келуге жіберді. Келі кітапта олардың аттары аталып жазылған. Олар 40 күн бойы Қанахан жерін айналып жүріп, сол жерде қандай адамдар тұратынын, олардың немен тамақтанатынын, жері қандай екеніне қарады. Сөйтіп, барлаудан израильдіктерге қайтқанда, Қанахан жеріндегі керемет, үлкен жүзім бұтағын, анар, інжір жемістерін алып барды. Солар израильдіктер айдалада мүлдем көрмеген, жемеген жемістер еді. 12 барлаушы, қараңдар, Құдай уәде еткен жер сүті мен балы ағып жатқан, тамаша жер екен деді. Соны естіген адамдар қалай қуанды екен. Алайда 12 барлаушының оны былай дейді. Бірақ сол жердің адамдары мұқты көрінеді. Ондағы қалалар да, бекіністері де тым үлкен, адамдары дәу, алып екен. Оларға қарағанда біз өзімізді шегірткедей сезіндік. Мүмкін сол жер зұлымдыққа толы, адамды жалмайтын жер сияқты дейді. Соны естіген адамдар қорқып, шулап кетті. Сол сәтте 12 барлаушының бірі Халеп: «Жоқ, Құдай бізді осы уақытқа дейін басқарып келді. Ол сол жерді бізге беретін болады» деді. Өте қызық. Бір жерді бір уақытта көріп келген адамдардың кейбіреулері күңкілдеу мен шағым сөздерін айтқан, ал тағы басқалары алғыс пен үмітке толы сөздер айтқан. Исаның мынадай сөзі бар: «Жақсы ағаш жақсы жеміс береді, жаман ағаш жаман жеміс береді». Өкпереніш пен күңкіл сөздер айтатын адамдар өздері көріп тұрған нәрселердің бәрін жамандайды. Әйтсе де, Құдайдың көмегін еске алып, оны қуантатын нәрсені ойлайтындар барлық нәрсені жақсы деп санайды. 2 барлаушы Иешуа мен Халеп сондай адамдар. Израильдіктер 10 барлаушының сөздеріне қайғырып жылап, Мұса мен Харонға ашуланды. Ақыр соңында Құдайға да тіл тигізіп күңкілдеді. Сөйтіп күңкілдеген адамдардың біреуі де Қанаханға кіре алмады. Олар 38 жыл бойы айдалада жүріп өлді. Күңкілдеу мен шағымдану оларға уәделі жерді көрмеуге себепші болды. Балалар, біздің өмірімізде де осындай жағдайлар кездеседі. Бір істі жаңадан бастаған кезде, бір шешім қабылдау қажет болған кезде, әр түрлі қиыншылықтар мен қорқыныш туады. Сондай кездерде біздің жүрегіміз қандай күйде болуы керек? Күңкіл мен шағым айтудың орнына Құдайдың бізге көмек беретініне сеніп, үміт пен алғысқа толы көзбен қарайық. Сонда біз Құдай беретін жақсы жемістерді өсіріп шығарамыз.